Басқаланың басқа бөлігінде де осы жағдай. Ілияс Омаров көшесіндегі мына үйдің тұрғындары жоба бойынша автотұрақ болу тиіс жерде тұрғын үй құрылысы басталайын деп жатқанын айтып шағымданды. Онсыз да көлігін осылай қойып жүрген тұрғындар енді қайтпек. Жұрттың сұрағы мұнымен бітсе шіркін. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша тұрғызылып, 2020 жылы қолданысқа берілген тұрғын үйдің тұралаған тұсы көп. Балаларға арналған ойын алаңында ойнау қауіпті. Автономдық жылыту жүйесінің жылуы нашар. Баспанаға қол жетті ме дегенде қордаланған мәселелерге тап болған тұрғындарды Райхан Балтабай Елорданың сол жағалауындағы Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасымен берілген үй тұрғындары бір қатар әлеуметтік мәселелерін айтып наразылық танытты. Айтуларынша тұрғын үй пайдалануға берілгенге дейін әкімдіктің толық бақылауында болған. Енді мәселенің шеті көрінгенде бұқара жауаптылардан жауап ала алмай отыр. Бізде центральный отопление уже 2 жыл жоқ. Солярка. Айына 25-30 мыңнан төлейміз только отоплениеге. Анамнасы мен 40 мыңға шығады. Свет болмаса, светті отключать етпес таса, жылу да жоқ, су да жоқ, туалетке де бара алмаймыз, шай да қоя алмаймыз. Үйде суық, балалар тоңып жатыр. Өздері сонда үйде тұрып көрсе көрер едім. Енді былай қарасаңыз, бұл Есіл ауданы, иә? Бұл сол жағалаудың дәл орталығы десек болады, иә? Хан шатырдың арты. Бірақ соның өзінде де бізде автономды жылу беріледі. Даже бизнес-класстың үйлері емес, эконом-класстың үйлері бұндай коммуналды шығындарды төлеу ол дұрыс емес деп ойлаймын. Балаларымыз кешке таман шыққан кезде мына жер тас қараңғы. Қараңғылық елдің мына дворлардың барлығында жарық бар, бізде тас қараңғы. Бұл үй көп адамдарға 10-15 жыл күткен арман болды да. Енді осы арманға қол жеткіздік деген кезде бұл үй біз ойлағандай болмай шығады да. Дұрыс әкімге келіп тексеріп жүрмейді негізі. Ешкімді. Наразы топ елорданың қақ ортасында тұрсақ та әлі күнге кәріз жүйесі де жылу да орталықтандырылмаған деп отыр. Ал бастапқыда жоспарда көрсетілген автотұрақ әкімдік меншігіне өтіп кеткен. Аядай жерде көлік қоюға да, балаларға ойын ойнауға да орын жоқ. Есесіне тағы бір тұрғын үй салынбақшы. Паркингкам деп конкурсқа қатысқанбыз. Алған кезде солай аламыз деп ойладық, да, ал кілтті алған кезде ол ондай болмай шықты. Өйткені оның ақшасы желініп, мына үйді салған кезде оның ақшасын осы үйге жұмсадық деп айтты. Ан жерде 3 этажды паркинг салу керек. Соның жері төлі бөлініп қойған. Оны қазіретсе былтыр әкімат біздің жерден бөліп, қазір енді сол жерге паркинг салмай жатыр. Біздер бәлен хат жазды, біреуіне де ответ бермеді, и келмеді. Тұрғындар әкімдік пен құзырлы органдардан қанағаттанарлық жауап болмаған соң, мемлекет басшысына хат жазып көмек сұраған. Енді күрмеулі мәселенің көп ұзамай шешілетініне сеніп отыр. Нәтиже жоқ. Қазір міне төл біздің жазған хаттарымыз администрация президенті 15 апрельге шейін исполнениеге жіберген акиматқа. Келмесе, онда акиматтың алдына барып, осы вопростарды көтереміз.